Ал армысыздар ағайында, бүгін міне Рамазан айының да соңына тақап қалдық. Яғни біздердің есебімізбен 29 жұлдызы, масқапшылардың есебімен 28 жұлдызы. Бірақ енді оны Алла тағала бізге белгілерін беріп, Алланың тілі үнсіздер деген ғой, мынау сол үнсіз тілі, мына жаратылыспенен табиғатпен белгісін берді, қандай ауырайтын оны енді халық өздері пайымдап жатыр. Енді қазір келіп отқан біраз сауалдардың бірі, мына ауылдың кезінде дейді қаншама ордалар ашылды дейді, батаман елдіге суғарылды дейді, содан көп нәрселер енді өзгерістер болды, халық мына шамалы өзін көп алаңсыз қазақ екенін ұмытып қалғандар өздерін ата жолына, ата дәстүрінің бір кереметіне, құдіретіне тәнті болып осындай өзгеріс болғаны рас. Енді қазіргі жағдайда бұндай қайтта неге мынандай жағдайға түстік деген болады да, қайда сол ордалар, не істеп кетті, бұл қалай болады деген сияқты. Бұның бәрі мына айналып келгенде бұның себебі де мәнісі де кезінде ол ауылдың сол жүректің құлағын ашу мұғжасыменен үн келді жерден. Ол енді оның елдің біздің келген күнәмізға, біздің шариғат меңгергенімізге, меңгере алмағанымызға оған қарамады. Оның бәрін Алла тағала кешірім берілді. Сол уақыттарда біз енді сол Алланың келген сөзіне, нұрынан біз нәр алдық, оны түспен көрдік, аянмен көрдік, батамен жеткізілді. Бірақ сөйте-сөйте бұның бәрін Құран арқылы меңгеру керек еді. Сол Құранның үні болмады, Құран үні жалғанбады, Құранның құдіреті, Құранның қасиеті ескерілмеді. Тек біз енді Құранды оны тек мына мұрдаларда Құран оқу, Құдай тамақта Құран оқу, зират басында Құран оқысақ, аруақтарға Құран оқысақ, сонымен болды, болды, жетті деген уақыт сондай бір пікірде болды. Сөйте-сөйте мынау негізгі мынау басқару, яғни айтқанда батаны кім берсе солар ақылды болып саналды. Қазір сол ақылдарымыздың бәрі басшылыққа тұрып алды, басшылыққа тұрып алды да сосын еркектерді кәдімгі бата арқылы тәрбиелеу басталып кетті. Бір бірін айтады, мен ана күйеуім осындай еді, мынандай қылатын еді, батаға салып берші дейді. Сол себепті сосын оны кәдімгі өзі ойдан қосады, еркекке қосады дейді да сонымен батаның бәрінің арасына ібіліс кіріп алды. Сол біздің еліміздің өзінде де батаның өзі көп жағдайда бір 60-70% бата дұрыс берілмейтін, араға сөз қосылатын, толқымайды, әйтеуір бірақ ол кезде бір бата беру деген үлкен бір дарындылық болып саналған рас. Содан кейін бірде бірде оның бәрі кезінде ескертілді, айтылды, батаға да зар боласыңдар деп. Яғни Алланың берген нұры таусылды. Алланың берген нұры ол не? Ол Құранның үні еді. Ағылмен бірге бүкіл мөрдіктің қасиеті бәрі жабылды. Бірақ соның кезінде осы бата арқылы қалыпты жетелеп, соған үйренген қалыпқа үстемдік жасап қойғандар осы әлі уақытқа дейін батаны бірінші жолға қойып, жалған бата 90% қазір бір өтірік бата, өтірік болғанда оның бәрі пайға айналып кетті. қарасам оның өтіріктің бәрі айналайын, керемет дейді, осы шариғатты мына ұстаныңдар, ата жолының дәстүрін меңгеріңдер дейді. Бірақ оның ішінде Құранның үні жоқ, шындық жоқ, шындық қуат болмаған сөзде қуат болғаннан кейін қазіргі біздің ел биліктің біз сендерді рухани жаңғыртамыз, ойда осы масқапшыны сендер жәннатқа барасың деп жатқан осылардың бәрі сол сияқты бір жалған пәнге айналып алды. Осымен айналысатын ақылдар қазір көбейді, және сосын жалған мөрәшіл көбейіп кетті. Жалған мөрәшіл деген жүректің несін жалғау, жаңағы жәннатпенен өзің жәннатты болмай тұрып сен елдің жүрегінің жүрегінің құлағын қалай жәннатқа жалғайсың? Сені екіртада елші болып тұруың керек әуелі. Олақ бұны түсініп жатқан қазір халық жоқ, бәрі күні көбісі мына араменен осындай тазалықсыз, тақуалықсыз сол әдетке үйреніп қалған, дайынға үйреніп қалған. Сонымен алыпта міне қазір осындай бір бар, өзіміз Алла тағаланың берген Құдайдың нығметінің өзін соны дәлелдеуге біздің шамамыз жетпей жатыр. Енді осындай жағдайда бұған енді қазір үлкендер келіп жатыр, бұна есті азаматтар пайда болып жатыр. Бірақ қосылатын көбісінің сауалы, біз енді кеше осы масхабпенен намаз оқыдық, кеше тарауық оқыдық, әйтеуір солай біз жүріп жатырмыз дейді. Бұл айналып келгенде біз енді ата жолын басынан бастап осы құрынына, үніне жалғану дегеннің жолына түскеннің бір менмін деген өз басым осындай Құранды қалай да сол меңгеру деген мақсат болды.
сол Құранның бір құпиясын, тылсымның құпиясының ында бұл жалғану деген осы қалай, осы мына жындарменен қалай әсер береді деген осындай осындай жағдайменен, яғни біз көп қателік жасадық, бұның бәрін тәжірибеден өткіздік. Сөйте-сөйте біздің тәжірибелеріміздің қателіктерін шығарып тастап, оның арасын қысқартуға болатынын түсіндік мінекей. Қазір біздің 7-8 жылда өткендерімізді бір жыл, бір екі жылдың ішінде өтетін жағдайға жеттік. Біздің қазір қаншама уақыт қателіктерімізді айналып өтетін жағдайға жеттік. Бірақ сонда да мінекей емдік болсын, басқа болсын, оның айналып келгенде бізден осы тәжірибемізді қаншама жыл, он шақты жыл әбден жинап, таяқ жеп сүрінген нәрселерімізді соны үйреніп алып, сонан кейін бізден әрі қарай кету, ол енді діннің де басқа адамдықта заңдылығы ғой, алла тағалам бір. Бірақ осын тастап, әрқайсы өз жеке жеке тәжірибе жасап, әр шерім керемет тұлға болғысы келеді, тарихта қалғысы келеді. Осындай жағдай халықтың арасында қазір осыны тарап жатыр, ордалар осындай жалғандықпен айналысып жатыр. Сонан кейін әрине біз қазақ халқының рухани жаңғыра алмаймыз, тәуелсіздікке де керек осы. Осындай жағдайда мінекей бір үлкен кісі айтады, мен дейді намаз оқимын, қазір бәрін дәрет сақтауды үйрендім, енді осындай мынау ата жолының жазбаларын оқып жатырмын, бірақ мен намаз оқығанда ойым бұзылады дейді. Сосын айқайлап шамалы өзін дәлел ақын мұхаммед расул десем, сол кезде түзелген сияқты болам дейді. Бұл қалай дейді, міне бұл да бір қателік өткен кезінде пайғамбарымыз өткен, алла самырау сендерге соқыр емес, алланы айқайлап шақырмаңдар деген. Қазір мына жәрезі айқайлаудың өзі лә иллаһа илләллаһ оның әр түрінің мына шешендері осылардың бәрі ол жындылықпен байланысты, жындармен жалғанмен байланысты. Бұны іштей мысалы сол зікірде лә иллаһа мұхаммед расул деп іштей күніне мыңнан миллионға дейін айтатын болсам, ол ана бойыңа өрістіп жазылады, онан артық зікірде жоқ. Мінекей көрдіңіз ба, міне осындай кейін кейін бұны мен үнемі солдан үнемі осы зікірді айтып жүретін, іштей қайда жүрсем де мына ойымды бөлмеу үшін маған шауып жүрсін, үнемі осы зікірді. Мінекей ол бұл да бір сауалдарға жауап. Ендігі мынау қазір жағдайда мына жаралы жан көп халықтың қазір жандары жаралы, оларға ем керек, олар жанды қазір біз ешқандай ол дәрігерлерде басқа да мысалы біздерде оны жанды емдеу біздің қолымыздан келмейді, оның бәрі құдайдың ғана ісі. Сол жаралы жанға не керек, ол құдайдың үні керек. Мінекей құдайдың үні ғана осы барлық нәрсені түзейтін, сол құдайдың үнін қалай аламыз, мінекей мәселе соған келіп тірелді. Ол мінекей қазір айтқанда ол құдайдың үні мынау батада тұр. Құдайдың үні мінекей алланың сөзі, ол алланың жыры батамен беріліп жатыр, оның зікірімен біз өлеңдермен неғылып жатырмыз. Бірақ бұны меңгеру үшін алдыменен қазір мына Құранның үніне жалғану керек. Ол Құранның үніне жалғану үшін осы біздің айтып жатқан қамшыдан өту, тазару, бір еркектің бақылауында тұру арқылы рухани қорған болмай ешқандай әйел керемет бола алмайды, оны әбіліс қаққынға оп-оңай түсіреді. Оны оп-оңай түсіндіру сонан кейін қазір осындай біздің көп шәкірттеріміз келеді, соларға біздерге әйелдер жалғанып жатыр. Бірақ араға адамдар түседі, кәдімгі әбілестің ұрпақтары, сосын сол мысалы мен туралы неше түрлі әңгімені айтып жатады, соны мақұлдатады да ажыратып тастайды. Ол кісі мен сеніп жүрсем сондай екен ғой деп, оның қасында я куә жоқ, я басқа жоқ, оның алған нәрселерінің бәрін айырып қалады. Осындай өсек неге айналысып, бұл да осындай ажыратумен қазір айналысып жатқандар көп. Сондықтан қазір біздің арамыздағы Құранды жалған жатқандар санаулы ғана, қалғандарың бар сыртта ана шейін тың тыңдап отыр. Бірақ оның бәріне айналып келген уақыттарын жоғалтып жатыр, айналып келгенде өз ұрпақтарына, өзінің тағдырына өздеріне зиян келтіріп жатыр. Бұл енді мына тағдырды тек қана біз Құранмен ғана, Құран үнімен ғана түсінеміз. Құран үнін меңгеру үшін мынау қандай жағдай қазір тағы маған бір сауалдар түсіпті, сіз сөзіңізді үнемі аяқтамайсыз деп. Иә, шынында мен көп сөздерді айтып жатқан кезде оны үзіп тастап отырады, аяқтатпай. Кезінде маған Арыстан баба ескертіп еді, мына тылсымның құпияларын сен айта берме деп. Қазір қазақ халқы мұндай тылсымның құпиясын ашықтан айтып оны баяндап отыруға жеткен жоқ. Бірақ сонда да әйтеуір біз мүмкіндігінше әйтеуір оның мына жетілген шамалы жүйкесі ашық, тақуалығы бар осы азаматтарға, азаматшаларымызға, елдерімізге, еркектерімізге деп қазір қаншадан тықпалап айтылып жатыр. Бірақ ол жазылу керек, жазылғандікі әркім жартылай түсіреді, жартындай түсінеді, осылай болу керек, таңбамен қалу керек еді да. Сондықтан мына қазіргі көбісінің мына осындай біз сөзімізді аяқтап оны әрі қарай жетілдіре берсек, жұрт керемет қарсылық пайда болады. Жаңа кәдімгі бір дені көргендей жамандық көргені үшін жастарымыздың қазір осы сөздерімізді естіген кезде көбісінің
жаман сөз жазып, кәмтір ұшып, сен масхабты білдіріп атсың деген осындай қарсылық білдіріп атқан ол заңдылық, өйткені ол жүректер жастарына жетілмеген. Мына имамдардың өзінің жүректерінде қарсылық бар, жасы 40-қа толып, одан кейін тағы 9 жыл Алла тағаланың мына сынауынан өтіп бар, 49 жастан барып, өз имамның сағасы 49, Шәкәрім атамыз да оны соны айтып кеткен, 40 жыл ол жинағаным деп. Мына 40 жыл жинап, содан кейін барып, адам өз иманын толтырады мінекей. 40-тан кейін дейді, 30 жыл тағы да өзінің осындай белесі болады. Ол 30 жыл неге еркектер болып берді? Міндетті түрде 70-ке келгенде барып, мінекей 70 тұзақты иманды барып, мен саған ол иманды мен де меңгерген жоқпын. Себебі адамда 32 ұрғашы тамыр болады. 30 мына еркектік тамыр болады. Бұның бәрі Алла тағаланың есепті. Ол Алла есепшілерінің ең жүйрігі, сақ боларсыңдар деп ескерткен. Сонымен бірге мінекей ол қазір осы мына Құран үнін танитын, құнанын танитындарды біз қалайды көбейтуіміз керек. Мінекей сонда ғана біздің көрісіміз кеңейеді. Бұны қазір Құранды, мына Құранды жаттап алған қарилар да, тарихатшылар, сопылар да танымайды Құранның үнін. Ол Құранын танитын адам Абай Шәкәрімнің өлеңдерінің ішінен өзінің керек ой қуатын ала алады. Ой қуатын ала алатындар бар, бірақ олардың өзі шала, төменгі бірінші, екінші дәрежеде, ол төртінші, бесінші, алтыншы дәреже, жетінші дәрежені көтеру үшін ол да мына бой өрісімен байланысты. Егер де бой өрісің жетеуі қалыптаспаса, жалаңбас жүретін болса, ол қалың болмаса, онда сана да болмайды. Сана да болмағаннан кейін ол Алла тағалаға қарай тілектің көзі ашылмайды. Яғни ұждан ғана осы бізге Құран үніне жалғанатын періштелеріміз болады. Міне бұнда оны ескеру керек. Сондықтан қазір мынау әркім өзінің тағдырының өзінің ұстасы, әркім өзінің тағдырын түзелмей, біздің айтып отқаны осы тағдырды түзеу үшін алдымызда біздің айтылып кеткен айтылар айтыла беретін мына біздің мал қуаттарымыз, жан қуаттарымыз, оның сипаттары, оның қандай байланысы, бұлардың бәрін дүниеде қалдан қабардар білімдер болу керек. Біздің көлеңкеміздің оны қайтып оралатынын, содан кейін оны әр жағында біздің мына жанымызды Алла өзі жаратады. Біз жанды біз жарата алмаймыз. Біз тек сол берілген нәрсені тазартып көбейтемісін. Сондықтан біз жаратылған жанды ғана біз көбейте аламыз мінекей. Жан Алланың өзінің Мұхаммед пайғамбарымыз айтқандай, Алла жаным қолында болған Алла тағаламен ант етейін деп қайта қайта осындай әңгіме айтқаны, жан дегеніміз Алла тағаланың қолы бізде тұрған. Біздегі сол басқарушы Алла тағаланың қолы жан болады. Сондықтан бұны жан менен рухтың ажырататын арасын ажыратып алу керек. Жан, білім, рух, сөз. Мінекей көрдіңіз бе? Осыны көріп, сөз Алланың сөзі, рух, сөз, ақыл, жан, білім. Сонда Алла тағала бізге жанға білім жазып беріп қойған. Сон рух арқылы біз ақылымызды өзі көбейтіп отырады, норм көбейтіп отырады. Осындай ерекшеліктен бөліп, өнен кейін енді жаңында көбісімен тағы хабарласып жатыр. Бізді кезінде осындай қудаланды, сосын намаз жоқ тыныш, қазір әйтеуір намазымызды оқып, шырағымызды батал жүрміз дейді. Бата болды жоқ, бата болса ондай әруақтар ескертеді, сен тыныш қоймайды, аманат беріледі. Сондықтан көз аманатты аманаттан қашу үшін қазір осындай баталар пайда болды. Шырақ жағады, бір бірін қайналайын деп сылап сипады, бірақ оны аманат шындықтан, ащы шындықтан, сенің қателігіңнен ондай, сенің бүгінгі жасап жатқан қателігіңнен алдан не істеу керектінін ешқашан алып жатқан жоқ мінекей. Ол ал егер де ол баталар түсетін болса, оны орындау керек, орындамаса сынақ болады мінекей. Сондықтан бұны не істейді қазір? Осыны пиерлікке кіріп алған ақ болсын осылай қашырады. Бұл еркектеріміз осыдан қашады, бұл шындық батадан. Шындық бата қазір біз сол екі ортада ғана тұр, бірақ оның өзін жетілдіру үшін арамызға дүние түсіп жатыр, арамызға әртүрлі нәрсе түсіріп жатыр. Бізді қалай да соны таратпауға мінекей оған барлығы мінекей соған мүдделі ел билігімізден бастап дін басқарамыз, білімдік қауымыз, оның бәрі ата жолының бұл рухани биіктігі көрінбеу керек. Бір көрінетін болса сол кезде бұны қирайтын бәрі біледі. Қазір ақын жазушылардың оқымайтын оның ішінен үн іздейтінін біледі. Қазір бүкіл нәрсенің ішінен Құран үн іздейтінін біледі. Сонымен көреді бәрі жаланды. Енді тағы да бір мындай жағдай жатыр, сұрақ сауалдар болып жатыр. Маған енді көп сауалдар қойып, сіз осыны енді елдің садақасын жинауға не қылдыңыз, оны ертең тағы биыл билік тексереді, анау болады мынау болады деген сияқты әңгімелер болып жатыр. Бұл да дұрыс әрине. Себебі неге? Бұл біздің қазір осы садақа мен жерге мына құтысіне де садақа беріп, мына қатын-қыран шығарып деп жатқан сен, бұлардың бәрі мына Құранның қадір қасиетін,
түсіндіру халыққа, сосын әрі қарай өз халық өз жалғастырып кетеді. Себебі қазіргі осы Құранның қатым Құран үнге жалғану үшін мен қаншама жылдар осы сынақтан өттім, іздендім, көрдім, Алла тағалаға жеттім, соны енді маған үйрету менің қарызым. Мінекей бұны енді бұдан басқа жол жоқ. Себебі қазір мынау тағы бір сауалдар келеді. Мен дейді осындай бір туған туысқандарым осы өзімізге дұға жасайтын, аққулардың ішінде де көп осындай ырым жасайтын, мен енді оларға не жасын, не істеуім керек дейді да. Ал оның бәріне мысалы Құран керек. Оны қазір мына мысалы хабар келді, мына ел билік кезінде мен соңыма түсті, 7-8-9 жылдай күні бір соңында жүрді. Қазір біздің ұлттық банк, яғни мен ұлтқа қауіп төндіретін адам болып саналдым да соңында жүрді. Телефон ұстатқан жоқ, мінекей аруақтардың тапсырмасымен сөйте-сөйте елбасымыздың өзінің ұлтсатымен ата жолының жазбасын таратуға сондай ұлтсат берді. Сонымен бір сайт аштық, оның бәрін аруақтар арқылы деп отырды. Бірақ соның өзінің осы кезге дейін әлде бар жерде тосқауыл бар. Мына контакты неден көбінесе жауып тастап отырады. Оның бәрі істеп отырған қазір бер жағында ол отырған мына мазхабшыларын қойып қойған жастарын істеп отырған. Мінекей осындай осындай тосқауылдар бар. Әртүрлі мінекей мен мүмкін бала шағама да қалған шығар әйтеуір. Бірақ осындайдың бәрін құтқарған кім құтқарды бұны? Мінекей бұны Құран құтқарды. Себебі маған сол кезде тапсырма түсті елбасының әке атасына Назарбайға, әкесіне әбішке Құран бағыштап отыр деп. Сонымен күнделікті мен қаншалық 8 мезгіл намаз оқысам, соның 2 мезгілін зікірде міндетті түрде осындай ел басшыларына маған қарсы осындай ұйымдастырып отырса, керісінше мен Құран бағыштаймын. Құран бағыштағаннан кейін ол өзінен жоғалып кетеді. Жаңағы сонымен дұға келетін болса, сен егер де ондай қастандық қылатын болса, онда қатын Құран шығарып олар керісінше жаңағы таспен атқан таспен ат дейді. Егер де сенің арында осындай дау неғылатын болса, дау туғылатын болса, керісінше сен аруақтарға соны қосып қатын Құран шығарды мінекей. Міне біз соның хикметін көрсетуіміз керек мінекей. Сондықтан бұны Құран үні тұрған кезде бізде онда ешқандай бүкіл әлем жабылса да оған зиян тигізе алмайды. Себебі иса пайғамбарымыз айтқан, сендер тәндеріңді бүлдіретін, тәндерін қорлайтын неден қорқыңдар? Сендер жанның өзін, сендер алатын жанды азап беретін Алладан, Құдайдан қорқыңдар деген. Сондықтан мына қорқыныштың өзі мына жанмен байланысты болу керек та. Ал енді сенің тәніңе дүниелік ол азап беретін, онан қорқатын болсаң, онда сен енді тақуа емессің, онда сен немесің. Мінекей қазір көбісі мінекей ол тәннің қамын ойлайды. Мен тәнім осы осындай бір азап көре ме деп бас киім кимей, мүмкін киім киімнің өзі тәннің өзі қышиып алса, сонан қорқады. Бұның бәрі ол Құдайдан қорқу емес. Ол мінекей тәннің түп тұрғыда мына дүниеден ібілістің салғанымен байланысты. Осындай енді кәдімгі қатын Құранның қандай жағдайда болсын, сенде бір дұшпандық болсын, сенде сынақ болсын, бұндай жағдайда құтқаратын қатын Құран. Қатын Құран бізге зейнет болады, қатын Құран бізге нәсіп болады, қатын Құран бізге барлық жағдайдың осы Алла тағала қатын Құран арқылы бізге өзінің құдіретін көрсетіп отырады. Осы қатын Құран арқылы мысалы ауа райында басқа да бұны жағдайларға әсер беруге болады, бірақ оған әлі біз жете қойған жоқпыз. Сондықтан ол қатын Құранды меңгеру үшін қазір оның қатын Құранды мына кәдімгі Құран басын аяғын жатып алып қатын Құран шығарып жатыр. Жоқ, оның қатын Құран деген өзі жеті тілмен байланысты. Құранның кітабын алу керек. Сол кітабын алғанның өзінде ол оңнан солынан беріледі. Мінекей оныда Құранда ашық жазылған, сендерге оныда кітаптарың оңынан ашылады немесе солынан ашылады дейді. Оңынан ашылу деген сол оң істермен амалдармен байланысты. Сен Құранның үні саған бәрі беріледі, ол саған оңынан кітап болып ашылады. Солынан ашылатын сен жамандық жасаған бәрінің кезде бәрі болды, Құранның үніменен бейнеленеді, ол солынан ашылады. Оның Құран үні деген қазір біз ойдың қуаты. Біз ой арқылы мінекей Құранды я дұрысын я бұрысқа айналдырамыз. Сондықтан бұны ой құратын деген ол санамен байланысты. Сана деген ол енді жетіден биік тұр. Жете әр уақытта санаға қызмет қылады, санаға есік ашады. Жетеді пенде енді осындай тағы бір хабарлар келіп жатыр. Мен дейді осындай бір жерге барып едім, қарасам осындай орама тартқан мында әйелдер көп, соған қызықтым, шынымен сұлу көрінеді екен деп. Міне айтып жатқан міне жетеді. Жетелі пенде, жетелі еркек, ол ешқашанда мына шалбар киген, жалаңаш жүрген әйелдерді ешқашанда ол жақсы көре алмайды, өз әйелі болсын деп. Мен өз басымнан өткен ол тәжірибе. Мінекей үйімізде кезінде үйімізде ұрыс керіс көбейіп кетті, балдар андай болды. Сонда әйелін сұрайтын осы қарызы отасы махаббат қайда деп. Мен өзімді іздеп жүрмін де махаббат. Мен қайдан білемін махаббаттың қайда екенін? Сонан әйтеуір кейде көлік бұлып қалып автобуста жүрсем,
кәдімгі орамал тартқан етек ұзын сондай қыз әйелдер қасында тұрып соларға әңгіме айтқым келеді. Сосын барып өзім өзім мен бұлар неге жақсы көріп жүрмін деп, сосын барып мен іздеп жүргенім менің орамал етек деген мына қазақтың киесі екен ғой деп сөйтіп барып сосын әйелге соны мәжбүрледік. Мінекей зинаны етегін жауып таста нені деп шалбар тастады деп оңай ғой бұны, ал енді орамал тартудың өзі үлкен соғыс болды. Міне сөйтіп барып мына өз әйелімді өзім сөйтіп барып қайттан таптық. Міне қазір көбісі ажырасу осын болып жатқан осы қиындықтардың әртеден пайда болады. Біздің әйелдердің періштеліктен перілікке мына неше түрлі жәндіктерге соны бейнелеп алады, сасық иіс болады, соны өздеріне алады. Оны тағы да осы бұл ендігі құранның теріс өні. Мінекей осы құран сол жағынан берілген, яғни сол жағы адамның оң жағы нағашы жұртың, сол жағын міндетті түрде өзің мына қайын жұртың еркек үшін әйел үшін күйеуінің мінекей ол сол жағы болып неғылады. Міне бұл да тұрғанда ерекшелік. Сондықтан қазіргі жағдайда мына қыздың тәрбиесі, әйелдің тәрбиесі бұл қазақ халқында қырық кезен тыю, қырық қожаны асырм, тоғыз түрен төбеден қырық қожаны қырық асырмай текте болмас деген, қырық үйін таза ұстау. Мінекей өйткені сол қырық үйге әйел адамға бұрынғы өмірінен тағдырлары жазылады. Оны тазартып мінекей қыз күнінен таза ұстайтын болса ол бейнеленбейді. Қазіргі жағдайда біздің қыздарымыз сол бұрынғы өмірден келген зинасын, күнәсін бәрін қайта қаралықпен күшейтіп алады да күйеуге тигеннен кейін ол күйеуіне өтеді де ол қарсылық қылады. Еркек деген әйелдің қарсылығы, яғни оның әйелдің бүкіл жинаған ұлттық біздің сипатымыз еркекке мына үйленгеннен кейін қайтадан бейнеленеді. Егер әйелдің тағдырына зинақорлық тұрса күйеуі зинақор болады. Мінекей осындай мінекей оны қолдан жасаймын. Себебі оны қазір біздің тәжірибеміз өткенде ешқандай мынандай алқаш болып кеткендердің әйелі жаулықтарып етегін жауып не қылмайды, оның емделгенін көрген емес. Керісінше әйелі жаулықтарып етегін жауып осындай жағдайға жеткеннен кейін қандай қоймайды дегендің өзі арақты қойып кеткендің өзі іш тәжірибеден дәлелдеп алдым. Сондықтан енді тағы да мынандай менде бір мысал өтті, онда айта беремін. Мен тек бір осындай бір ақылды әйелге кездестім, одан кейін мен әлі кездескен емеспін. Ол бізге бір осындай тазалануға келді. Келіп біраз келген кезде мен ана екінші күні айтып қолымда тырнақ бетінде бояу, күйеу қайда дедім. Мен күйеу деген ол кетті ғой, алқаш болды деп. Сосын айтып мен сенің күйеуің мен болатын болсам мен де сені алқаш болып кетер едім дедім да. Анау шап ете қалды өзі мұғалім деп. Не деп тұрсың, мен оған арақ құйды дейсің ба? Тұра тұр дедім, шамалы сен таза, содан кейін барып түсінесің деп. Сөйте біраз уақыт өтті, қамшыдан өтті, тазарды. Сол бір уақыттарда енді бажасы келіп айтады, енді жаңағы күйеуінің мен таптым бажамды, соны алып келсе бола ма дейді, бір подвал деп. Мен айттым бір жеті әбден оны иісінен тазарт, киіндір, сөйтіп барып дайындап алып кел деп. Сонымен ал келуге жақындады, ана келіншек маған айтады, өзінің екі қызы бар, аға мен сізбен бір оңаша сөйлессем деп. Ал не айтасың, айта бер десем айтады, менің күйеуім көп аққан дейді. Мен айтамын, не онда тұрған не бар? Көп аққандардың бәрі сол алқаштың арқамын болып жүреді. Сонда бір дұрыс пайдалы несін білімін үшін неге жаратпаса сондайға жарады деп. Бұл да бір қуат қой деп. Жоқ дейді, сіз күйеуіме менен болған айтпаңызшы дейді да. Міне сол кезде барып түсіндім, мінекей мына ақылды әйел деген өзі жүрегінде не. Анан кейін сол күйеуінің алқаш болып кеткен өзінің тазалығынан болған осын бірінші рет түсінген әйел, онан кейін мен кездестірген емес. Осыдан кейін оны мойындап ашық мойындайтын әйелдер жоқ. Мінекей осындай қазір айналып келгенде міне біздің ауру бастан дау қарындас деген ата бабамыз келген аманаты осыған келіп тіріледі. Қазір біз осы дұрыс алдарымызға да өзімізге де дұрыс азық алып жатқан жоқ. Осыдан біз қай қасіреттердің бәрі қазір асылып өліп жатқан, осының бәрі айналып кеткенде міне осы тазалықтан пайда болып ішке асқазанға кіріп жатқан осы жәндіктер ол тағдырға байланып жатыр, олар өсіп жатыр, сөйтіп жатыр, адамдарды осын азыр бар. Бұл мінекей бірінші қазіргі осы қайғының белгісі. Бұл туралы мен жазылып жатыр, айтылып жатырмын. Енді тағы да бір осындай бір сауалдың бірі тәжірибе. Мынау біз ағылдың кезінде ешқандай білім болған жоқ, біз құранның осындай дәрежесіне жеткізген бақсылықты меңгерген біздің арамызда болған жоқ. Бұның бәрі енді пайда болып жатыр. Осылардың бәріне біз кәдімгі орысша айтқанда методом тыка дейді, дәл өзіміз әлі түртіп жүріп осыны тәжірибесіз үйрендік. Оны үйрендігенде бізді егерде өзімізді дәретіміз дұрыс ұстамағанда, біздің тақуымыз ұстамағанда шынында оны бізді жындар үйрететін еді, әуелсіз жолға салатын еді.
сондай керісінше бізді сол әруақтар осылай біздің амалымызды толық орындағаннан кейін әруақтар бізді жетелеп отырды аянменен. Онда да міне көбінесе маған осындай көбіне қателіктерін көрсетіп отыр. Соны қарған айқайменен мен түзетумен болды. Міне бұның өзі соғыс болды ылғи. Әрбір нәрсені сезімге беріп түседі. Неге керемет осындай деп осындай түзетуменен айналып келгенде біз осында біраз жыл осыны тәжірибені меңгердік. Емнің де түрін, енді емнің өзі мына қамшысыз ешқандай да ем жүрмейтініне ол көз жетті. Өйткені қазір сен сипағаныңнан да бәрін өз жұрттың қаралығыңды өзің жинап аласың, бір біріне қуат ауыстырып бересің. Сондықтан қазіргі жағдайда біздің мына осы орган үйреніп жатқан тәжірибеміз бұл бүгінгі күнгі лайықты осы тәжірибе. Бұдан басқа артық тәжірибе жоқ. Өйткені неге, егер тәжірибе болатын болса онда айтыңыздар, бізден озып сондай дәрежеге құранның жеті үнге жалған десе біз сізден үйрендік. Бірақ оны мен көре алмадым. Сол құранның төрт үннің өзін жалғау бізге үлкен қазір қиямет болып жатыр. Айтқанда оның бәрі неден пайда болады? Оның бәрі айналып келгенде осы біздің тәлім тәрбиеміздің бұрынғы ата дәстүрден ажырап қалғанымыздың, мына адамды үлкен сыйлау, еркекті сыйлау деген әйелдердің арасында өте әлсіз екен. Содан кейін қазір мына пейілдік шабуылы өте үлкен. Қанды әйел керемет, жақсы әйелдер көп. Олар соны меңгергісі келсе, оған міндетті отбасынан, байынан, күйеуінен, баласынан, бәрі қоғамнан оған кедергі болады. Қалайды соған соның пейіліне кіргізуге, соның ішіне кіргізуге бәрі жабылып қызмет жасайды да ақырын соны біз жоғалтып аламыз. Мінекей бұл болатын. Ондай әйел тазартып біз құран дініне жалғанбай қалғандарын жетелеу деген мүмкін емес. Еркек ол ұзақ уақыт тазарады. Еркек тазару үшін оны таза тамақ қойып, болмаса еркектердің бәрін ондай орында кәдімгі мына хил өткенеге бір қамап қойып, ол да мүмкін емес. Өйткені неге, әйелдік қуат бәрі еркекке керек. Әйелдікмен өзінің бойындағы артық қуаттар еркек әйелге беріп отыру керек. Бел қуаты болсын, арақ қуаты болсын, әйел оны тазартып өзінің қайтымен әйел мен еркек бара жата алмасы болмаса, ол да ол әшейін бір қияли мына монастырьде тәрбиелеу дегеннің өзі қазір ол ешқандай келмейді. Сондықтан қазір менің жағдайымның өзі бұрын онша білмейтін, бұрын қанша осы бір үйде тұрып келіндеріміз білегін жаппайды, күміс білезік болса да тағылмайды, сөйтіп жүріп балдарымыздың ұрықтар білегіне жазылып жатыр, сол аяқтап араласып жатыр, сөйтіп жүріп мен өмір сүрдім. Мінекей өйтіп жүріп арасында уланып қалып сөйтіп жүріп сондай жағдайлар болды. Кейіннен кейін бұның бәрі маған ауыр бола бастады. Ақырында енді бөлек келіп мұнда келгенде де енді бұл жақсы жағдай болды. Мына астанаға келгенде аққуларымыздың әйелдерінен мен тамақ ішпей жеті сегіз ай өзім мүмкін тамақ істеп ішіп бір жылдай осындай өтті. Енді қазіргі жағдайды қарап алсаң сол әйелдерім жетеккірге келіп менің өзіне қанша шабық болғанның өзінде де мен енді уланатын жағдайлар еді. Бұл нені көрінеді? Мына ауылымыздың кезінде бәрі біреу улап өлтірді деді, біреу басқаша деді. Соның бәрі айналып келгенде кезінде мен қанша айтқаным оны түсінген адам болған жоқ. Бәрі өздерінше пайымдап шыға келді. Айналып келгенде бұның бәрі неден болғаны енді осы еркектер өзі дәлелдейтін болады да. Өзі уланып көрсеңдер сол кезде ауылдың көпшіліктің арасында жүріп ана өзінің әйелдерінен осындай қолын алған тамақтың ішін құрттап кетіп өлді. Мінекей ал айналып келген бұл сынақ біздің бәрімізге де айналып келгендер келген сынақ. Мінекей ол қазақ халқына келген бұл сынақ. Сен рухани тұрғыда құран дініне жалғаным жоқ сондай дәрежеге жеттің дегенше ауыл келінде бұл алланың хикметі тап сол қалпында жүріп сол құранның жеті үнінде ауыл жалғанып тұр. Мінекей біз қазір ол дәрежеге жеткен жоқпыз. Сондықтан мұны енді мені оның кезінде ауыл иманды болсын о дүниеге өткеннен кейін маған көп нәрсені ескертті, көп сұхбат алатын едік. Қазір жағдайды енді біраз уақыт болды кездеспегенімізде мен әйеліме барып айт деді, оны көрсетті қандайдан болғанын. Сосын барып мен барып әйеліне барып осы жанына кітаптарын апарып деді, менің жазбаларымды апарып жылатып тұрып айттым, ертең уақыт келеді, ана ұлым өседі, ертең мына осының бәрі ал қайдан келді деді. Міне сендердің осындай көттеріңді ашып шалдарыңа қыздарың осындайынан осыдан болған қалыптын еді, сонда не дейсіңдер деп мен айтып жылап тұрып айтқанмын. Бірақ сол кезде түсінгендей болып қалды. Кейіннен мен артын адам жіберіп соны тексертіп көрсем баян халқына келіп қызы шалдарымен өздері сол қалай осылай сосын міне осындай жағдай. Мен әлі бір ретте ауылдың үйіне кіріп құран бақшаған емес, жүріп тартпай басына барып бақшаған да айналып өтіп кете беремін. Міне бұл да міне қоғамның қасіреті. Бұның бәрі кезінде бізге аянмен көрсетілді, бізге аянмен ескертілді. Бірақ мен де соны жүріп алдым, айтпаймын.
өздері келеді. Ол сол бұндай айтып отырмын. Осы сынақ кенде, одан біз осы сынақты қарама-қарсылықты меңгермей, ата жолын көбейіп көктеп кетеді деген өз әшін ақымақтықта. Бірінші біз қандай жағдайда сынаққа түстік? Ол сынақ неден пайда болды? Дегенді біз соны ақылменен соны ойланып соған мән беріп соны меңгеріп отырсақ керек та, сонан кейін барып сонда біз әрі қарай жолға шығамыз, әрі қарай өзің тағы өзің қоғамыз заманға қарай сынақтарымызға кедері. Мінекей бұлар біздің тағдырымыз қазір айналып келгенде біздің ата дәстүрмен жалғанып тұр. Ата дәстүр осы ауылдың кезіндегі басқан сонымен тұрып, ол екі ортада тұрған ол көпір, сол көпірді біз қайта бұзып салмай соны сезбей, мінекей біз әрі қарай ол жалғанамыз дегеніміз бар. Әшін ақымақтық болады. Ол қазір жалғыз бізге ата жолдықтар емес, ол мына тарихат үшін, осы мазхаб үшін, біз қазақ үшін көпір бірігіп тылсымға. Онан басқа көпір жоқ. Ол тұрған көпірдің ар жағында мінекей біздің Абай шәкәрім естеуін бәрі сол әрі тізбектеліп тұр. Сонан кейін бар, соның ортасында біздің ханафиіміз де, нақшбандиіміз де, солардың бәрі сол тізбекке тұрады. Яғни дене деген орын деген мекен деген философияда ұғым бар. Дене деген не? Біз мына тәніміз ол дене болмайды. Біз дене деп атаймыз да, тәніміз дене болмайды. Дене десек ол біртұтас болады. Тәнде қарап отырсаң, қол бар, аяқ бар, бәрі бөлек-бөлек көрініп тұрады да, ол тән болады мінекей. Көп нәрселер Құранда осылай айтылған. Мына нәрселердің алдағы тән деген, яғни соның бір несі болып, мүшесі болып жалғанады деген. Ал дене деген ол бір тұтас нәрсені айтады. Яғни біздің әулие әмбиелеріміздің барлық тонау Мұхаммед пайғамбарымызға дейін онан әрі қарай да бүкіл адамзат адам атаған бәрі бір дене болады мінекей. Бір дене деген сол мінекей, яғни бір деген ұғымның өзі осыдан пайда болады. Яғни бір Алла деген дене және Алла. Алла тағын біздің денемізді өсіру үшін осылай жаратты. Мінекей болдым. Ал енді орын дегендің өзі, орын деген біздің жанымыздың сол көңістіктен алатын орнында айтады. Ол орын қаяқтан пайда болады. Ол орын біздің мына ой өрісімізден мінекей. Ой өрісіміз мінекей сол біздің кеңістіктен ертең өлгеннен кейін алатын орнымыз. Ой өрісің болмаса сенің орның да жоқ, мекенің де жоқ, жәннаттың жоқ, сенсіздіктен тозақтың өзінде жан жақта жүреді шашылып мінекей. Осындай мына сөз ұғымдарының өзінің кейісін қадірін сақтау өзі бірінші мынау әр адамға ұғымдыққа болу керек мінекей. Ал енді мекен дегеннің өзі, мекен деген ұғым біз мекен отан ұғымымен пайда болады. Біз отан деп дегенді біз енді қазір өзіміздің тіршілік көзімен қараймыз. Отан деген бізге мына бүкіл осы біздің қазақ халқының тұрған өзінің шектес бүкіл соның ақыретпенен тылсым барлық дүниесінің бәрі сол отанға кіреді мінекей. Сондықтан әр сөздің ұғымын әрі қарай біз талқылап айта береміз. Ал тағдыр дегендің өзі жіп, ол Құранның үніменен өріледі. Ақ пен қара ортасында Құранның үнін тұрады мінекей. Соны тағдырдың жібі дейді. Ол тағдырдың жібін тарқатуға да болмайды, оны үзуге де болмайды. Оны тек қана алданың өзі қысқартып бізге ықшамдап беріп отырады. Әйтпесе біз ол жіптің ұшында таба алмаймыз, біз оны ортасынан ұстап аламыз да, әр жерден шәкәрім жатқандай мына алланың шашы сансыз көп, мен жарын таптым деп әрқайсысы бір бірін ұстап жүр деген қазіргі мінекей біздің заманға болса лайық келіп, біз бәріміз осы біз шарды таптық дейді. Яғни жанның жүмін ұстадық, біз аянға жалғандық, біз кітапқа таптық, жалғандық деп әрқайсысы бір бір шашын ұстап жүр дейді. Бірақ оның көбісі мына түс көріп жатыр, бұл жалған үнге жалғанып жатыр мінекей. Сол жардың шашы деген сол жеті тармақты Құранның үні, сол жеті тармақтың Құран үнін толық ұстауға біз де әлі жеткен жоқпыз. Яғни ол жеткенде бізге енді жетілменен хабар келгенмен де, онан бізден соны тәжірибеге айналды іс жүзінде, соны бізден озатын шәкірттерді дайындамай ол жалғанған болып есептелмейміз. Бұны да дұрыс түсініңіздер. Сондықтан қандай жағдайда болсын, қазіргі мінекі біздің мақсатымыз осы ата жолы арқылы, мына өзіміздің ата жолының намаздарын орындау арқылы, сол аруақтардың батасымен осы біздің жалғанған құнды аққуларымыз, сұңқарларымыз арқылы, біз келген айындар арқылы, біз қалай да осы Құран үніне жалынған, қатын Құранды меңгерген осындай мына ере азаматтар дайындауымыз, сол ере азаматтарға жалған тұра соның бақташылығында тұрып қана біз аққу сұңқарларды әрі қарай дамыта аламыз, бұны елге жая аламыз. Бұны дұрыс түсініңіздер қазір мінекей.
қазір қандай жағдайлық болсын, қандай бір қиындық болсын, бұлардың бәрінен құтқаратын жолы бұл біреу ақ, ол Құран. Мінекей Құран қалай болса, жеті үніменен мына біздің қазір айтқан зікіріміздегі мінекей осында тұрғанның бәрінде Алланың хикметі бар мінекей. Қазір зікір арқылы мінекей қазір болса абай шәкәрім аталарымыздың яғни хикмет қалай пайда болды деген ясауамыз, соның ізінен қайтадан осы пайда болды. Оны мен ұзақ уақыттар күткенмін мінекей. Мінекей қазір соны біз жалғастырып жатырмыз. Яғни ол сол зікір Құранның үні. Тұрған оны жаттап та былай да алып қайта қайта оқып отырса адам сол үнге жалғанады. Осын бірақ тазалық керек, тақуалық керек. Ал енді әрі мына сауал жиналған сауалдар бойынша мына батаның дейді, мына дәрежелер қандай дейді деген сияқты сауалдар қойылады. Оны әрі қарай біз талқылай береміз. Әуелі біз мысалы өзіміздің тағдырымызды көруді, өзіміздің тағдырымыздан хабар алуды меңгеру үшін әрине мінекей осы бата керек. Бата деген тағдырдан хабар білмесе оның дәрежесі де болмайды. Яғни құрашен дүниелік, сен ертең бәк көріп мінесің, сенің жағдайың жақсы болады деген осы баталар көп. Батаның дәрежесін тексеру үшін ең бірінші қандай да бата алып беруші тұсынан мейлі кім болса, ол болсын, еркек болсын, әйел болсын, үлкен болсын, кіші болсын, бірінші оның Құранның үнін жалғанға тексеру керек. Соны тексеру, әуелі оның тақуалы болсын, сыртқы бейнесіне қараңыздар. Сонан кейін сұраңыздар, мінекей мен пәлен деген туысқаным бар, я Москвада Иванов деген бір танысым бар, соны туған күнімен несімен сіз маған сырқат берсін қойып беріңіз деп. Егер де оны қойып бере алмаса, ол мынау 70% болсын бір толық дәлелденбесе, онда өзі өтірік мінекей. Онда бата болып шындыққа жалған мүмкін емес. Кез келген аққу болсын, кез келген көріпкел де болсын, осындай бірақ тәсіл бар, оп оңай соны тексеру ғой. Екінші оның зікірі неге жалғанып тұрған, ол зікір арқылы қазір зікірдің хикметі бар. Менің күнтаспаға жазылған зікір оқыған әулиелердің басында мына ордаларды оқыған, онда үннің ішінде ол аруақтардың белгісі тұр, оны былайша естілмейді, білінбейді. Оны қосқан кезде сондай жағдай, сол арқылы тексеруге болады мінекей. Міне болған кейін жалғанатындар көп болар. Мен өзім тексеруім оңай, бірақ енді сол үнтаспаға қойылған дені соны оқыған кезде, соны қойып намаздан кейін тыңдаған кезде маңдай көзден хабар келмейтін болса, онда үн жоқ деген сөз. Маңдай көз жабық болса, онда бата да болмайды, онда Құраннан ал өтірік алатын деректер көбеюі мүмкін. Мен Құранмен сырласып тұрмын, атам алып тұр деп оны сен қалай сырлап шаламыз, мұны осылай тексересің деп мінекей. Оны бірінші жолы жаңағыдай мына біреулерге өзің танысыңа неге сырқат белгісін қою арқылы, онда да бірақ емес садақаңды беріп сөйтіп тексер, садақаңды бер, көр жалғанын көрсін. Әйтпесе кейбіреулер не сен алдай, садақа да жоқ, не жоқ, пәленше дейді, атында дерегінде қате болдым, сөйтіп мазақ қылып өздерінің бастарына сорғылып жүргендер бар. Көрісі кәдімгі отырып алып, мен пәленімді айтып бер, күйеуімді айтып бер, көп берші деп отырады мінекей. Оны енді айтамыз, әуел садақаңды бер, сенің ниетің бар, несің көзің. Сондықтан ол аруақтың аманаты. Онда кәдімгі қазіргі мына садақасын бермей, басқаны Құран оқып берші, маған қатын Құран шығарып берші дегендер де бар. Жарайды ма? Біз оны ешқандай сатылмайды оны. Бірақ сен біреуге қалана отырған ата бабаңның әруақтары тұр, 10, 15, 20. Соларға 1000 теңгені қуатын берген қандай? Әлдесе оған 100 мың теңгенің қуатын берген. Сол сияқты сенің берген садақаңа ұрса, ол қуатты алады ал есептірді. Бәрі нәрсе біздің ақшамыз да басқасы да бәрі ол қуатты тұрғыда бейнеленеді. Сенің берген садақаңа қарай, сенің жасаған ізгіліктеріңе соның қуаты Құранға айналып, Құран арқылы сол тылсымға өтеді, тылсымға беріледі, солардың азығы болады мінекей. Бұнда болашақта бұның сандық та өлшемдік барлық мәндері бар. Оны қазір айта берсіздердің бастарыңыз қатырудың қажеті жоқ. Бізге қазір осы елдің келген сауалдары бойынша біз осы тақырыбымыздан ауытқымайды, әрі қарай осыны дәлелдей береміз, әрі қарай айтыла береді. Ал арлы болайық.